Қазақстан облысының Бөрлі ауданына қарасты Аблавка ауылының маңында жайықтың жағалауын нығайту жұмыстары жүріп жатыр. Себебі өзен суы соңғы 7 жылда жарды құлатып, арнасы ауыл шетіндегі үйлер мен Орал-Орынбор тас жолына жетіп қалған еді. Бүгінде құрылыс жұмыстары 70%-ға орындалды. Соның арқасында 100 шақты түтіні 300-дей тұрғыны бар шағын ғана Аблавка ауылы мен республикалық тас жолға төнген қауіп сейілді. Мұндағы бір ерекшелік жағалауды нығайту жұмыстары жылдың 3 мезгілінде ғана жүргізіледі. Ал балық уылдырық шашатын кезде тоқтатуға тура келеді. Сондықтан құрылысшылар күндіз түні демалсыз жұмыс істеуде. Бұл нысан 2015 жылдың шілде айында пайдалануға берілуі тиіс. Жайықтың суы көктем мезгілінде қатты көтеріледі. Бұрын тіпті арнасынан асып ауыл ішіндегі көшелерге су жайылып кететін. Жар құлай-құлай ауылдың ен шетіндегі үйдің қоршауына 2-3 метрдей жақындап қалған еді. Енді тыныш ұйықтайтын болдық. Мемлекеттен қаржы бөліп жағалауды жасап жатыр. Енді біздің оны Аблавка көшесіне қазір ешқандай қауіп төніп тұрған жоқ. Екіншіден жаңағы айттым ғой, 70 метрдей ғана жол, мына республиканский жолға. Оның да енді қазір қорқынышы жоқ. Бұл жұмысты бұлардың жаңағы көктемгі су тасқын кезінде балық жаңа нері шіркен кезде ол кезде жұмыс тоқтатып қалады. А бұлай 18 айға есеп берген жұмыс қой. Бұлар графикпен өздері уақытында келе жатыр. Алла қосса келесі жылы жұмыстарын бітіреді.